Өскеменде 60 отбасы қоныс тойын тойлады. Нөмірі 16-шы шағын ауданда бой көтерген тұрғын үй қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша салынған. Баспаналы болғандарға пәтер кілттерін облыстың әкімі салтанатты түрде табыстады. Жаңа тұрғын үй осы заманғы технология бойынша тұрғызылған. Пәтерлердің барлығына толық жөндеу жасалып, ас үйде электропеш қойылған. Сондай-ақ суды және жылуды есептегіш құралдар орнатылған. Жаңа әрі жайлы баспанаға қол жеткізген қала тұрғындары мемлекет қамқорлығына шексіз ризашылықтарын білдірді. Жылдың соңына дейін Өскеменде тағы 300-ден астам отбасы қоныс той өткізеді, бұйыртса. Бүгін біз үшін, менің елім үшін қос қуаныш. Біріншіден, тұңғыш президентіміздің күні болса, екіншіден, менің мінекей жаңадан қол жетімді баспана бағдарламасы 2020 бойынша мынандай кең сарайдай сәнді де мәнді үйге ие болып отырмын. Осыған мен дән ризамын. Бұл менің балаларымның бақыты. Осының барлығы елбасының сарабдал саясатының жемісінің нәтижесі деп білеміз. Жылдың аяғына дейін 384 пәтер тапсырады деген жоспарымыз да бар. Қазір міне бүгін 60 пәтерді бізде жоспарымызды тапсырып жатырмыз. Енді жылдың аяғына дейін алдымыздағы тәуелсіздік күні және жылдың күнінің алдында біз 324 пәтер тапсырамыз деп ойдамыз.